Тараздық қос спортшы, Рио Олимпиадасының күміш жүлдегері Елдос Сметов пен Паралимпиада ойындарының жеңімпазы Зульфия Габидуллина қоныс тойын тойлады. Дүбірлі додада топ жарып, ел мерейін асырған саңлақтарға пәтер кілтін Тараз қаласының әкімі табыс етті. Қаладағы жаңа аудандардың бірінде бой көтерген үш қабатты тұрғын үйден Елдос Сметов 2, Зульфия Габидуллина 3 бөлмелі пәтерге ие болды. Айта кетейік, Елдос Сметов былтыр Риода өткен олимпиадада дзюдодан Қазақстан қоржынына алғашқы жүлден салған болатын. Ал Зульфия Габидуллина 15-ші жазғы паралимпиада ойындарында еркін жүзуден әлем рекордын жаңартып, ел тарихында тұңғыш рет паралимпиада чемпионы атанды. Я очень рада, что такое внимание. Өте қуаныштымын, спортшыларға көрсетіліп жатқан қамқорлық үшін алғысым шексіз. Әрине, мұндай жетістікке жету үшін ұзақ жылдар бойы еңбектендім. Қазір елімізде спортпен шұғылданам деушілерге барлық жағдай жасалған. Мұндай қолдау спортшылар мен спорт саласына үлкен серпіліс береді деп ойлаймын. Қалалық бюджеттен тиісті қаражат бөлініп, осы спортшыларымызға пәтерді алынып отыр. Спортшыларға жасалынып жатқан қамқорлық, оларға жасалып жатқан жағдай, артта келе жатқан жас ұрпақ жеткіншектеріміз, жас спортшыларымызға әрине олардың үмітін оятып, олардың талабын шыңдап, оларға бір үлкен сондай үміт артады.